Мемлекет басшысы парламент палаталарының бірлескен отырысында халық бірлігі және жүйелі реформалар ел өркендеуінің берік негізі атты жолдауын жариялап, Қазақстанның алдағы даму стратегиясын айқындап берді. Қасым-Жомарт Тоқаев пандемиядан кейінгі кезеңдегі елді одан әрі дамытуға, денсаулық сақтау жүйесінің тиімділігін арттыруға, сапалы білім мен қамтуға, өңірлік саясатты жетілдіруге, еңбек нарығында тиімді экожүйе құруға, саяси жаңғыруға, адам құқығын қорғау мен ұлтты ұйыстыруға бағытталған бастамаларын жариялады. Білімді ұрпақ ел болашағы, бірақ осы болашағымыз жарқын болу үшін үш ауысымды мектептер мәселесі әлі шешімін таппай келеді. Қазір 250 мыңнан астам оқушыға орын жетпейді. Сондықтан президент 2025 жылға дейін 800 емес 1000 мектеп салуға тапсырма берді. Әрі эпидахуал жақсарып жатса, ұл-қыздардың толықтай мектепке оралғаны маңызды. Өйткені қашықтан оқу форматы білім сапасын нашарлатып жіберген, тіпті сабақты керек қылмайтын оқушылар көбейген. Балалар оқудан бас тартып, сабақты тастап жатыр. Өйткені одан қажеттілік көрмейді. Бұл базалық қарапайым білімі жоқ оқушылардың үлкен легінің пайда болуына алып келеді. Үкіметке бұл мәселені шешумен байыпты түрде айналысу тапсырылады. Атап айтқанда, қашықтан оқыту форматтары үшін ақпараттық жүйе сапасын арттыру қажет. Біздің біліміміз қолжетімді әрі инклюзивті болуы тиіс. Я қашықтан оқу IT, яғни цифрландыру саласындағы кемшілікті көрсетті. Президент әсіресе мемлекеттік органдардың базасы бір-бірімен әлі интеграцияланбағанына наразы. Сандық жүйені жетілдіру үшін өзімізде мықты мамандар жоқ. Шетелден шақыруға мәжбүрміз. Осыған орай цифрландырудың ұлттық жобасы аясында кемі 100 000 жоғары санатты IT маман әзірлеу керек. Әрі мемлекеттік қызметтер 100% смартфон арқылы қолжетімді болуы тиіс. Сондай-ақ Тоқаев тіл мәселесіне тоқталып, ата заң бойынша елімізде қазақ тілі ғана мемлекеттік тіл екенін ескертті. Сол үшін болашағын Қазақстанмен байланыстырғандар тілді толық меңгеру керек. Бұл отаншылдықтың басты белгісі, деді президент. Қазақ тілін дамыту мемлекеттік саясаттың басым бағытының бірі болып қала береді. Бұл салада айтарлықтай нәтиже бар. Қазақ тілі шын мәнінде білім мен ғылымның мәдениет пен іс жүргізудің тіліне айналды. Жалпы мемлекеттік тілді қолдану аясы кеңейіп келеді. Бұл заңды құбылыс, өмірдің басты үрдісі. Сондықтан қазақ тілінің өрісі тым шектеліп бара жатыр деуге негіз жоқ. Мемлекет басшысы тіл жайлы айта келе тәуелсіздік пен аумақтық тұтастыққа қастандық жасатуға жол бермейміз деп қадап айтты. Ал қоғамдағы бірлік пен келісімді көздің қарашығындай сақтауымыз қажет. Түрлі этносаралық және конфессияралық келіспеушіліктер де болмауы тиіс. Әрі сырттан төнетін қауіптерге де тойтарыс беруге дайын болуымыз керек. Ауғанстандағы ахуалға байланысты жаһандық жағдай шиеленсе түсті. Бұл біздің алдымызға жаңа міндеттер қойып отыр. Біз қорғаныс өнеркәсібі кешені қызметін қайта қарауымыз керек. Мемлекетіміздің қорғаныс қауқарын күшейте түсу мен жаңа қауіпке жылдам әрекет ету мемлекеттің басым бағыттарының бірі. Бастысы, сырттан төнуі мүмкін деген қауіптің алдын алу керек. Сол үшін де сценарий әзірлеп, оны сынақтан өткізу қажет. Ал саяси реформалар жалғасын табады. Әсіресе жергілікті өзін өзі басқару ісін жетілдіру үшін ауыл ғана емес, аудан әкімдері де сайланатын болады. Бұл 2024 жылдан бастап пилоттық режимде іске аспақ. Айтпақшы, президент жайылымдық жерлерді қайтару шаруасына қатысты әкімдерді сынға алды. Өйткені атқамінерлер мұны созбалаңға салып жүр. Ал шаруалар болса, мал жаятын жер таппай жүр. Өйткені мұндай алқаптарды кейбір белгілі адамдар иеленіп қалған. Тіпті оны адам аяғы баспайтындай етіп қоршап тастаған. Әкімдер түрлі себептерді сылтауратып, ықпалды адамдардың ығына жығылып, бұл мәселені шеше алмай отыр. Үкімет құзырлы органдармен бірлесіп, осы ахуалды өзгертетін батыл шаралар қабылдауға тиіс. Жеке қосалқы шаруашылықтардың малын жайылымдық жермен қамтамасыз ету мәселесіне айрықша назар аудару қажет. Қазақстан коронавирусқа қарсы вакцина әзірлеген санаулы елдің бірі. Президенттің айтуынша, қазір Казвак екпесіне өзге мемлекеттер сұраныс білдіріп жатыр. Өйткені індеттің емі вакцина, бірақ жұртты екпеге қарсы үгіттеп жүрген антиваксерлер азаймай тұр. Тоқаев олардың жалған сөзіне еріп, жаңылмау керек деді. Бұдан бөлек мемлекет басшысы
кылмыстык процесстер мен полиция кызметі моделін кеңейту, құқық қорғаушылардың да құқығын қорғау мәселесіне аса мән беру қажет екенін айтты. Сондай-ақ, қаржы пирамидалары мен синтетикалық есірткілерге қарсы күресті күшейтіп, балаларға көрсетілетін зорлық-зомбылықты жоюға тапсырма берді. Бұл міндеттерді қоғам мен мемлекеттік аппарат бірлесіп атқару керек. Ал жұмысына жүрдім бардым қарайтын жауапсыз шенеуніктер қазірден орнын босатсын деді мемлекет басшысы. Мемлекет басшысының саясатына күмәнмен қарайтындар, жұмысын атқара алмайтындар, уақыт өткізіп босқа отыратындар мен президенттің тапсырмаларын орындаудан жалтаратындар болса, қызмет орындарын босатулары керек. Біз қазір дамуымыздың шешуші кезеңіне қадам бастық. Мемлекеттік аппарат бір тұтас механизмдей жұмылып жұмыс істеуге міндетті. Тек сонда ғана біз мақсатымызға жете аламыз.